Сәлеметсіздер ме, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Мың бір сөз. Уроки казахского языка». Наша передача для всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы узнали, на какие вопросы отвечает дательно-направительный падеж «барыс септік» и какие имеет окончания. Я напомню, «барыс септік» отвечает на вопросы «кімге» – «кому», «неге» – «чему», «қайда» – «куда» и имеет окончание «қа-ке» после глухого согласного, мысалы «болат қа», «сәбит ке», «орындық қа», «кабинет ке», «есік ке». Ға-ге во всех остальных случаях. Мысалы, алмаға, үйге, балабақшаға, бөлмеге. Сегодня мы продолжим изучать дательный падеж «барыс септік» и рассмотрим «барыс септік» в притяжательной форме. Я напомню окончание притяжательной формы на примере любого существительного. Например, бала – ребенок. Первое лицо – менің балам. Второе лицо – сенің балаң. Вежливая форма – сіздің балаңыз. Третье лицо – оның баласы. А теперь обратите внимание, как правильно употребляется это существительное в барыс септік. Здесь окончания будут не га-ге, а немного иные. Балам – балама, моему ребенку. Балаң – балаңа, твоему ребенку. Балаңыз – балаңызға, вашему ребенку. Баласы – баласына, его ребенку. А теперь давайте закрепим новую тему и рассмотрим несколько выражений. Менің досыма айт. Скажи моему другу. Оның әжесіне кітап әкел. Отнеси книгу его бабушке. Менің ұстазыма айт. Скажи моему учителю. Менің анама кел. Приди к моей матери. Менің досыма айт. Скажи моему другу. Оның әжесіне кітап әкел. Отнеси книгу его бабушке. Менің ұстазыма айт. Скажи моему учителю. Менің анама кел. Приди к моей матери. На этом наша программа подошла к концу. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Бізбен бірге қазақ тілін үйреніңіздер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.